Kazan ayının sonu 27-si әлеуметтік қорғау жүйесі қызметкерлерінің күні. Еліміздің осы саласында 30 мыңнан астам адам еңбек етуде. Оның 10 мыңға жуығы әлеуметтік қызметкерлер. Қазви мерекеге орай облыстың 16 орталығында мерекелік іс-шара ұйымдастырылып, 40-қа жуық қызметкер алғыс хат, құрмет грамоталар және облысқа сіңірген еңбегі үшін төс белгісімен марапатталды. Алдағы сюжеттен көріңіз. Мерекелік іс-шараға аппарат басшысы Мәди Мәтен мен әлеуметтік сала қызметкерлері қатысты. Жиында әр ауданнан келген қызметкерлерге әлеуметтік еңбек саласының үздігі төс белгісі беріліп, Қазақстан Республикасының еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің құрмет грамотасы және алғыс хаттары табысталды. Және қоғамдық қызмет көрсету қызметкерлерінің салалық кәсіподағы қоғамдық бірлестігінің алғыс хатымен марапатталады. Сондай-ақ осы саланың ардагерлері және ерекше құрметпен алғыс арқалаған қызметкерлер баршаны мерекемен құттықтады. Олардың қатарында 23 жылдық еңбек өтілі бар Гүлзада Әлмаханова. Республика деңгейінде алғаш рет өткен әлеуметтік қызметкерлерді қорғау жүйесіне арналған шараға қатысып, әлеуметтік саланың үздігі төс белгісімен марапатталған. Бүгін өтіп жатқан мерекеміз құтты болсын. Біздің қызығынан қиындығы көп салада жүректерінің жылуы бар. Өздерінің иманы бар адамдар қызмет етті. Өте қиын, бірақ солардың істеп атқан еңбектері адал деп есептейміз. Басшыдан бастап, ота жерде істеп атқан техника қызмет, техникалық қызметкерлерге шейін барлығының еңбегі жана берсін. Бүгінгі мереке құтты болсын. Халқымыз аман, отанымыз тыныштық, аспанымыз көк, туымыз желбірей берсін. Әлеуметтік қорғау жүйесінің қызметкерлері күнімен құттықтағым келеді. Осындай бір қиын да салада еңбек атқарып жүргендеріне барлықтарына да сәттілік тілеймін. Әрқашанда осындай жоғары деңгейде болуларына тілектеспін. Мерекелік кеш әлеуметтік қызметтер ұсыну және оңалту бейімдеу орталықтарының өнерпаздары дайындаған ән бимен жалғасты. Жансая Жанболатқызы, Ғалымжан Есенбаев, Айқын Ақпарат.